Алматыда 28 жастағы әйел 9-шы қабаттың терезесінен 3 баласын бірінен кейін бірін лақтырып, кейін өзі секіріп кеткен. Әйел мен 2 бала сол жерде мерт болса, 3-ші сәби жедел жәрдем көлігінде жан тапсырды. Оқиға куәгерлер алғашында келіншек терезеден қоқыс лақтырып жатыр деп ойлап талайда. Қоқыс емес кішкентай бүлдіршіндердің төменге қарай құлдилағанын көргенде жан ұшыра жедел жәрдем мен полиция шақырған. Келіншектің мұндай қадамға баруына отбасындағы жанжал себеп болды дейді тергеушілер. Өлер алдында тілдей хатта қалдырған екен. Түркістан облысынан күнгөріс қанмен келген келіншек тұрмыс тауқыметінен титықтағанын, өмірінің адам төзгісіз екенін жазыпты. Жан түршігерлік оқиғаның жай жапсарын тілшіміз Сымбат Ғалымбекұлы айтсын. Аза бойынды қазағылатын оқиға бүгін сағат түскі бірлер шамасында дәл осы көп қабатты үйде болған. Куәгерлердің айтуынша 28 жастағы келіншек 9-шы қабаттың терезесінен 3 бірдей баласын бірінен кейін бірін лақтырып, кейін өзі төменге қарай секіріп кеткен. Әйел мен оның 2 баласы ауыр жарақаттан оқиға орнында жан тәсілім етсе, тағы бір бүлдіршіннің жүрегі жедел жәрдем көлігінде тоқтаған. Жан түршігерлік жағдайды алғашқылардың бірі болып көше сыпырушы байқапты. Әу баста ол биіктен қоқыс лақтырып жатыр деп ойлап келіншекке ұрысқан екен. Алайда қоқыс емес кішкентай балалардың төменге құлдилап оңбай құлағанын көргенде бірден жедел жәрдем қызметіне қоңырау шалған. Көше сыпырушы не істеп жатырсың, қазір полиция шақыртамын деп айғайлағанын естідім. Ол енді қоқыс лақтырып жатыр деп топшылаған ғой. Мен терезеден қарап тұрдым, жерге түскенде қатты дауыс естілді. Әйел ең соңында өзі төменге қарай секірді. Бұл отбасыны танымаймын. Қанға бөгіп жерде қимылсыз жатқан кәмелет жасына толмаған балаларды Назар Рефанда көріп есеңгіреп қалған. Жетісу ықшамауданының тұрғыны 6, 5 және 2 жастағы бүлдіршіндерді өлімнен арашылау үшін дәрігерлер барын салғанмен еш нәтиже болмағанын айтады. Мен бұл жағдайды көргенде өзімді жайсыз сезіндім. Балалар демалмай жатты, тіл тартпай кеткен сияқты, жартылай жалаңаш жатты. Біреуінің тіпті шалбары да болмады. Өкінішті жағдай. Балаларға обал, олардың жазығы жоқ еді. Көршілер отбасы жалдап тұрып жатқан бір бөлмелі пәтерден шыққан ұрыс керісті естімедік деп отыр. Ал тұрғындар шошымасын деп жерде қан іздерін тәртіп сақшылары топырақпен көміп қойған. Полиция әйелдің мұндай сұмдыққа баруына отбасылық жанжал түрткі болған жеткізді. Үйткен іштен шыққан перзенттерін биіктен лақтырып, суицидке барған келіншектің өлер алдында хаты табылыпты. Сол хатта марқұм тұрмыстағы тауқыметін тәптіштеп жазған. Қазіргі таңда қылмыстық кодексінің 105-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, арнайы тергеу тобы құрылды. Осы әрекетке қандай себеппен барған біз міндетті түрде анықтаймыз, және болған оқиғаның толығымен жайлы тергеу барысында анықталатын болады. Полицияның мәліметінше бүгін отағасы үйінде болмапты, бірақ одан тергеушілер жауап алуда. Қазір өзін өзі өлтіруге дейін жеткізу бабы бойынша тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Сымбат Ғалымбекұлы, Ержан Еркінбеков, КТК, Алматы.